Бойында арыстың, өзіңмен таныстың, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күлкінде, қайдасың бұл күнде, сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Иә, бәрекелді. Енді дәл осы әндер 22 сәуір күні Астана концерт залында Шәмші әндерінің кешінде орындалады. Қалдыбек ағамыз бүгін біздің студиямызда қонақта. Сұрақ қоям десеңіздер, мархабат. Ал енді аға, кеш туралы өзіңіз айтып өтсеңіз. Бұл енді кеш Астанада 2000 жылдан бері өтіп жатыр. Арада біраз уақыт өтті. Ол кезде Бағланывалар өмірде болған, талай үлкен-үлкен әншілер болды. Сол біз сол дәстүрді әлі жалғастырып келе жатырмыз. Бізде үш буынның өкілі: аға буын, орта буын, жас буын. Себебі бір-біріне алмастыру керек қой әнді. Сондықтан осы дәстүрмен келе жатырмыз. Сонан кейін кештің бір ерекшелігі, қай кезде біз жас әншілерді қосып отырамыз. Одан кейін Шәмшінің аз айтылған, тіптен айтылмаған әндері осы кешімізде қатысып отырады. Биылғы Шәмшінің кешін Астананың 20 жылдығына арнап отырмыз. Астана қаласы әкімдігі қолдап отыр. Астана әкімінің орынбасары, менің досым Ермек Әміршаев осы шынайы жанашырлығын танытып отыр. Одан бөлек осы шараның өтуіне біздің сол әншілеріміз өз әнімен атсалысып шыққан жайы бар. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, Шәмші ағамыздың айтылмай жүрген әндері осы концертте орындалады деп. Жылына қанша ән қосылып отырады? Ол кісінің айтылмай жатқан қанша әндері бар, халық білмейді? Үш, кем деген екі ән. Биыл қандай ән орындалады? Биыл мына Астана деген топ бар, соның орындауында Саған айтам деген ән орындалады. Астана деген топ. Оның соң осы былтырғы жылы Досымжанның орындауында Шәкеңнің 58 жылы жазылған өздеріңізде шығып, бізге қонақта болып. Сонда 58 жылдан кейін ән шықты, ол бір әнім деген ән. Сондықтан осы әндерін жаңалап, осы халыққа танытып жеткізіп жатырмыз. Енді ән королінің мол мұрасын көпшілікке насихаттау тұрғысында өзіңіз көптеген дүниелер, жұмыстар жасап жатырсыз. Тағы да қандай көпшіліктің назарынан тыс қалып жатқан жобалар бар? Жалпы бұл мынандай мәселе бар. Жалпы Шәмшінің әнін айтпайтын әншілер бар. Бірақ біз бәріне ұсынамыз. Осы кейде осы танымал әншілер бар, аттарын айтпай ақ қояйық. Сол ана кісі қатыса ма, ана әнші қатыса ма деп осы елдің алдында жүрген әншілер сұрайды. Бірақ оларға біз бәріне хабарласамыз, кейбіреуінің жұмыс кестесі сәйкес келмейді. Оның кейін кейбіреулері сахна үшін туылмаған, той үшін туылған әншілер де көп. Әйтеуір қалтам қамбетсін болды. Ол Шәмші бола ма, Нұрғисан кеші бола ма, Әбілхат кеші бола ма, оған бәрібір. Бірақ енді ол бір сол танымал әншінің қай күні уақыты болса керек деп Шәмшінің кешін қоямаймыз. Одан басқа осы кешке 26 әнші қатысады. Сондықтан да Шәкенің әнін жүрегімен айтатын адамдар бар. Бұрын Шәмшінің әнін репертуарында болмаған әншілер бар мысалы. Абай Беги, Қайрат пен Жұлдыз, Елжас деген бір жас жігіт осы жолы келіп біздің кешімізде бірінші рет ән орындалғалы тұр. Мен ешқайсысын мысалы бізге бір ақ мәселе: әні жақсы ма, сөзі дұрыс па, әнін жақсы орындады ма, жолың болсын, эфирге шыға бер. Иә, енді осы орайда бір нәрсе айтқым келіп отыр аға. Бүгін біз көрермендердің назарына таңғы сау ұсынған болатынбыз фонограммаға. Қашан және қалай пайда болды деп. Енді бір кездері Шәмшінің кеші үлкен эстрадалық симфониялық оркестрмен де берілді. Бұл енді 2009 жылы болады. Қайта жаңғыртуға бола ма? Болады, 2009 жылы болады. Бірақ мына бір қиындығын айтайын. Мысалы бір жеке әнші, мысалы өзіңіз әншісіз, Роза Рымбаева жанды дауыста ән айтып кешін өткізіп, Мақпал Жүнісова кешін өткізіп, Бейбіттің Тоқтар. Жеке әнші мысалы бір ай тойына бармайсыз, дауысыңыз баптайсыз, бүкіл сахнаның светін қамтайсыз, дайындаласыз, сізге жанды дауыста кеш өткізу мүмкіндік болады. Бір ай ішіне бармайсыз, ал енді өзіңіз ойлаңыз, 26 әнші бір кеште орындалады, 36 ән орындалады, 26 ән қатысады. Осының тонда да болса, біз Алматыда 2009 жылы тұңғыш рет осы жобаны өткізіп көрдік. Жанды дауыста өтті. Республика сарайында екі күнде концерт өтіп, халықтың сүйіспеншілігі жанды дауысқа. Екі күнде билет таусылып қалды. Үшінші күні біз тікелей эфирден бергіздік. Телеарнада тікелей эфирден бердік. Халық, мен сонда концертке бармаймын ба деген екен. Сонда біздің мысалы ешқандай концертімізді қатыса бермейтін, енді Саралыс қызы келіп қатысты. Сол кезде Қанек Қасымов деген сенатор болды. Сол кезде парламенттен мәселе көтерді. Біз жанды дауысқа көшейік. Мына іргемізде Қытай, ресейде жанды дауысқа көтеріп жатыр деп.
сонда сол министрлікте қат жөн айтуға болмайды енді. Министрлік үлкен шенеунік қаным айтты. Сол парламенттік сөз ол менің жала жауап айтқан жоқпын. Егер біз қазақ естрадасында дәл қазір тоқтататын болсақ, жан дауысты, қазақ естрадасы күйрейді, қирайды деген пікір айтты. Содан кейін пікір екі жарылды. Ал шындығында жанды дауыста, мысалы, Гүлеке өзіңіз әншісі Гүлнәзия. Сол жан дауысты ән айтқан деп болмайды. Жан дауысты ән айтқан жаның жеп айтасың. Ал енді ол бір ғана шәмшінің кешінде емес, біз оны жасап қойғанбыз. Енді сәтін салса, болашақта осы бір ғана қаншама кештердің бәрін жан дауыс өткізу болады. Ол үшін бүкіл аудан, аудандардағы 100 мектеп, 100 аурухана салдық қой. Енді 100 мәдениет үйін, облыстарда 16 облыс бар ғой. Мәдениет үйлерін, аудандағы мәдениет үйлерін бәрін дыбыс күшейткіштерін, сахна светпен жарықтарын үкіметтен қаржы бөлдіріп, соны бір жасап алсақ жаңа, 100 аурухана, 100 мектеп сияқты. Онда кезген адам әншіге талап қоюы болады. Қалай Гүлеке? Иә, жанды дауыста ән айтуға мүмкіндік беруге жасау керек дейсіз ғой. Жоқ, айтпаса бізде жан дауыста ән айтатын адамдар жетеді. Әрине, компьютердің күшімен. Түкте дауыс жоқ, той арқылы құдалық пен тойдың ғана әншісі болып, сахнаның әншісі болып шатасып алған адамдар бар. Енді олар енді жан дауыста бүкіл әнші шықса, олар енді жағаға шығып кетеді ғой. Иә, осыған толығырақ тоқталу керек сияқты. Егер де әншілерге жанды дауыста ән сал деп талап қойғымыз келсе, оған жағдай жасалу керек. Өйткені кейде дәл осындай талап қойып, техниканың мүмкіндігі сай болмай жатса, әншінің дауысы жоқ деп ренжіп жатады халық. Дегенмен барлығы бір-біріне байланысты дейсіз ғой. Бұл айналып келгенде, мына жанды дауыстың ар жағын тірелетін тағы бір мәселесі бар. Бұл кезінде мәдениет пен ақпарат бір министр болып тұрған кезде бұл іске асыруға өте мүмкіндік болып еді. Қазір екі министр, сонда да енді үкіметаралық, министрлікаралық заңға келісті, көркемдік кеңес деген мекеме болды. Көркемдік кеңес. Ол көркемдік кеңесті қайтып әкелмей, біз бұл қазір осы былайша айтқанда, қатты айтқанда ит пен құстың бәрі інісі болды қазір. Ол қазақ сөз бар. Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді деген сөз бар. Бәрі әнші. Сондықтан да біз керек қазылар қазы төрағасы отырғанда бүйтіп отырасың. Мынаның шын дауысы ма, плюспен айтып жатыр ма, минуспен айтып жатыр ма, соны панограмманы меңгеріп алғандық соншама ана аузын әдемі келтіреді ғой, кәдімгі дубляждағы актерлер сияқты келтіреді ғой атаңдар әншілер. Кішкене мектептің оқушысы үш жасар қыздың өзі панограмманы меңгеріп, сондықтан болашақта көркемдік кеңес деген мекемені біз көтеруіміз керек. Ол министріміз Арыстанбек Мұхамедиұлы өнердің шын жанашыры, осы кісі көтереді деп ойлаймын. Иә, енді шәмшәндеріне қайтып оралайық жаға. Шәмшәндерінің құрылымын бұзбай, халыққа сол күйінде, сол саф күйінде жеткізе білген, жеткізіп жүрген әншілерді айта отырыңызшы. Ендігі мынау Кеңестер одағының Шәкен көзін көрген әншілердің ішінде бір адамға бір үтір нүктесіне табмайсың ғой. Бағланова, Бибігүл Төлегенова, Нұрғали Нұржан әлі күнге дейін осы концертке қатысады. Роза Рымбаева, Мақпал Жүнісова, мына Майра Ілиясова. Осы себебі Кеңестер одағында Шәкеннің әндерін өзі үйренген ғой. Аузында Шәкен көзін көріп үйренгендер. Ал кейін кезде де ана кейбір сөздері, мәтіндері өзгеріп кетіп жатады. Мен өзім кешіме қатысқан адамдардың бірі мәтіне қараймын. Енді Шәкеннің өзі жоқ қой. Шәкен енді менің соның ішарасын арап жалғастырып жатқаннан кейін мен осы мәселеде біз қазір қолға алып жатырмыз. Біздің мақсатымыз әнді бұзбау. Шәкеннің өзі нотада қайтып жазды. Сол әнді көңіл күйін беру. Одан кейін Шәкеннің көз түрісінде 43 әні ғана Қазақ радиосының алтын қорына жазылған. Одан кейін де қаншама әндері табылып жатыр. Сондықтан да бір кезде мына да ұсыныс болған. Ол Шәкеннің ешқандай айтылмаған әндеріне бір концерт өткізсе қалай болады деді. Өте жақсы идея. Жоқ, жоқ, ол халық кемей, халық ренжиді. Мысалы, ол телевизиялық кешкі өткізу болады. Күткен әндері бар ғой. Жоқ, телевизиялық кешкі өткізу болады, еш айтылмаған әндері. Ал енді анау арнайы бір бағдарлама арнап дейсіз. Айтылмаған әндері. Ал енді билет алып келген адам неге арысшағасын айтылмайды? Ол енді ақша. Неге ақпантиді айтылмайды? Телевизиялық жобада ғана үстеу болады екен. Сондықтан біз қандай құлыққа көштің? Әр кеш сайын Шәкен екі ән, бір ән қосып отырды. Қосып отырады. Содан бері құлағын үйрете беру керек қой. 30-қа жуық ән қазір бұрын айтқан ән сияқты болды. Мысалы, Жұбаныш орындайтын, мысалы, Арқалықтың ақтаны, болмаса Шалқан Шәуілдір, мысалы, сүймегенді сағынбайды. Соның бәрі бұрын айтып жүрген сияқты мысалы. Сондықтан қаншама ән, мысалы, Шәкеннің өмірден озғаннан кейін де біз 40-қа жуық әндерін жарыққа келіп елге ұсындық. Аға, 22 сәуір күні кешкі сағат жоқ, 22 сәуір күні жексенбі ғой. Сағат күндізгі 3-те. Күндізгі 3-те. Екі концерт болады. Екі уақытта болады. Ол кейін бұл Астана концерт залдарын жұрт түсінбей жатыр. Бұл қай жерде деп. Бұл Кенесарының бойындағы бұрынғы конгресс холл. Қазір атауы Астана концерт залы. Сонда бүкіл әншілер келеді. Енді Құдай ауа райынан көмектесіп тұр ғой. Халық кәдімгі билет сұрайды. Лық толы болады деп үміттенеміз. Әншілеріміз бәрі де келіп жатыр. Бәріне жаңа қонақ үйлерін дайындап, самолеттерін, билеттерін алып, кәдімгі Құдай күткендей болып күтіп отырмыз ғой. Қанша әнші қатысады? 26 әнші қатысады. 36 ән айтылады. 36 ән айтылатын, 26 әнші қатысатын концерттен құр қалмаңыздар. 22 сәуір күні күндізгі сағат 3-те және кешкі сағат 7-де
Астана концерт залы, конгресс холл ғимаратында шәмшендерінің кеші болады. Иә, осы кештен құр қалмаңыздар, жақсы әнмен сусындап қайтыңыздар деймін, және де өзіңіздің таңғы тілегіңізді айтыңызшы, бізді көріп отырған қаншама көрермендерге позитивті көңіл күймен. Мынау қымбатты мынау Қазақстан ұлттар арнасы телекөрермендері, таңертең тұрғанда сіз көңілді тұрсаңыз, бүгін мен бір биікке жетем, болмаса үлкен бір жақсы идеялар мен іске асырам деп тұрсаңыз, солай жолыңыз болады. Сонда адам таңертең тұрғанда адам ниет түзу болып, таңертең көңіл күймен шығу керек. Оның үстіне бүгін аптаның жұмасы. Иә, жұма күні бүгін. Сондықтан да мынау қасиетті күнде айтылған сөз Алла тағаланың құлағына шалынады дейді. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Мына біздің ұлтымыз, мемлекетіміз үшін үлкен қомақты үлес қосып, осы болашақта мәңгілік елге айналып, ұлы даланың перзенттері болып біз мына рухани жаңғырып жүре берейік. Айтқаныңыз келсін, көп-көп рахмет. Психологтар энергияны жұтатын адамдар болады деп айтып жатады. Ал бүгін біздің студиямызға келіп отырған қадірлі қонағымыз композитор Қадылбек Құрманәлі. Қадылбек Құрманәлі энергия таратушы деп нық сенімен айта аламыз. Сізге көп-көп рахмет. Рахмет аға. Жарнама, одан кейін өздеріңізбен қайта жүздесеміз.